Sauron ауданы Ескейхан ауылы газға қосылды. Енді тұрғындар табиғи отынды баспаналарына тарту керек. Түркістан облысының әкімі ауыл тұрғындарының қуанышымен бөлісіп, шаңырақтарына шаттық тіледі. Аталған сақалды құрылысты өз бақылауына алған өңір басшысы жауаптылар мен мердігерге тиісті тапсырмалар беріп, күрделі мәселе шешімін тауып отыр. Ауылда 20 мыңға жуық тұрғын, 2300-ден астам абонент бар. Көгілдір отынға қол жеткізген ескі Иқан тұрғындары ел азаматтарына ризашылықтарын білдірді. Енді келіп отырмыз ғой, мен келіп отырмын, бұл келіп отыр, газдың басшысы келіп отыр, мына жақта инспекция келіп отыр, мына жақта депутаттар, облыс депутаттары, аудан депутаттары бәрі келіп отыр. Бәріңіз келіп сіздер мәселені тыңдайық деп келіп отырмыз. Сол себептен мына бір жыл бойы жұмыс істедік біз мына жерде, да? Енді газ берген кезде сіздер абонирование жасаңыздар. Үйлерге халықты жинап айтыңыздар. Айналайын ағайындар, мына жерге мына газ кірді, қазір кіргізіп алыңыздар сіздер. Кіргізбесеңіздер ертеңгі күні бұны тағы да бұзып кетсе, кейін тағы да келіп сөгеп, тағы бір жыл жүреміз осы. Сіздер енді соны қосып беріңіздер, газ керек қой енді қыстың күні. Біз айтпақтарымызда бұлар өткізіп кетеді, бұлар газ кіргізіп бермейді. Газ кіргізіп компания бар. Біз айтып отырмыз, сендер болды, компания сөйлесіңдер, ақшаны төлеңдер, тек кіргізу керек. Мысалы бұлардың жалпылы керек емес, бұлар доғырып отырып, ақшаны төлеп кіргізіп алу керек. Дұрыс, дұрыс. Бұлар айта береді, газ жоқ, газ жоқ, бұлар газ кіргізіп бермейді сенің үйіңе. Иә, басқа компания. Біздің міндетіміз сіздің үйіңізге дейін жеткізу. Сондай, сондай. Ары қарай үйге тарту ол жеке үйлердің өздерінің несі ғой енді былай айтқанда міндеті. Айта кетейік, облыс аумағында 2018-2021 жылдары құрылысы аяқталғанымен 33 елді мекен түрлі себептермен табиғи газға қосылмай қалған болатын. Бүгінгі күні 16 елді мекен табиғи газбен қамтамасыз етілсе, қалғанын жыл соңына дейін газға қосу жоспарланған. Сол жобалардың бірі ескі Иқанда жүзеге асып отыр. Бұл өңірде 19 елді мекеннің 32 мың тұрғыны табиғи газбен қамтылды. Сонымен қатар Мақтарал, Жетісай, Сарағаш, Келес аудандарындағы автоматты газ тарту станцияларының қуаты арттырылады. Гүлназ Асан, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.